Ауылдық үкіметімізге біз таудан көшіп келіп жазыққа түскенде бізге ау үймеге және қоян тауық бақтырып жатыр ғой, таятықтар дейді бала. Қоян тауық бақтырып жатыр, біз бұрын қоян тауық бақпаған адамбыз. Сосын кейін келесі айға шейін қоян тауық қырылып қалады ғой. Сонда үкіметтен бір адам келіп, қоян тауықты қайтып бағып жатсыңдар, ау үймегені қайтып салып жатсыңдар дейді ғой. Сонда мен айтып жатырмын ғой. Тауық бағып, қоян бағып мөге салдық, апарып бір шұңқырға төге салдық. Дәмерден 500 қоян қайтыс болды, оны да бір қабаққа көме салдық. Еркіннен 80 тауық бір күн кетті, үшеуін бір қан суға бере салдық. 2 жыл келдік, оралбай, техникасы ғой. 3-ші жылы жоғалдай, тауық менен қоянның сорпасына тоя алмай, тәуір құда соны кетті ғой шіркін обалдай дегенде. Ой, қырып тастадыңдар ма дейді, ой, қырып тастамағанда қайтесің, біз қой мен ешкіні қырып келген батыр қоян тауығын тоқтатамыз ба дедік қой. Міне осындай. Болмысақты айтып болды. Болды, болды. Biraz сөйлеп беріңізші. Сонымен тағы бір сөз айтайын енді. Біреудің құдасына барамын ғой. Біреудің құдасына барсам, кісілер бізді 5 семья бірігіп асханаға қонақ қылады ғой. Сонда үлкен кісілер айтады, лаж жеп көрмегендер. Біз мына Ушепке бата қылмаймыз, Ушепке дейді ғой. Сонда тәке сен бата қыл дейді ғой. Сонда мен бата қылып жатырмын ғой. Алдыға қойды асты, жайнаған қалың тақсы, айбында жарықтық, ласын еткен ашты. Не болса тұтаң то болсын, құдаға берсін бақты. Аузын қатты қуып құрып, үлкендер кейін қашты. Көрмеген соң білмедім, күмәнді болды басты. Аллаһу акбар деп шықтым. Міне осындай күндер айтып жатқан жайымыз бар. Болмысақтың бәрін айтып кеткенбіз. Мыналардың шықымының бәрінде бар. Деніміз сау, бастарыңыз аман болсын. 来抖音极速版看视频领现金。